жыламағын. Жай түсіп жатқанда да құламадың. Тәңіріне мен едің ғой сұрағаны, сондықтан жыламағын, жыламағын. Жезде, ешқашан жыламашы сен. Жарай ма? От души, рахмет. Ала көйлекті кидім, бәріңізді сүйдім. Сәкен келді Алматыдан. Сіз Жездухан қай серияларын түсіріп едіңіз? 25-тен бастап 30-ға дейін. Көріңіздер, бөлек шыққан осы кісінің қолтаңбасымен сол нәрсені қайтып қайталайын деп отырмыз. Одан да жақсы қыламыз. Құдай қаласа. Жездуха 48. Всех в Казахстане, Ютубе. За кадр. Бүгін сағынып қаппыз. Ештеме маған. Ана жақтан бері қарай келесің, окей? Вырываемся до ослепления. Ты ни с кем, если ты хочешь быть со всеми. Кого ты видишь в своем отражении? Не оставь близкого без уважения. Мамамыздың Ассалаумағалейкум, құрметті достар, қалайсыңдар, амансыңдар ма? Отан алдында борышын өтеп, бүгін мамамызға сюрприз жасайын деп келіп жатырмыз. Қалай форма бұлар? Жездуха 48-ден көріңіздер. Это че? Че там, эй? Начали. Шым қаланың Исай. Так. Арқаңа, иығыңа жазып атты. Татуировканың артығы? Артық түгі жоқ ай. Оралға айтпа тұр ема. Тәңірден мен ғой сұрағаным, сондықтан жыламағын, жыламағын. 48 бастап кеттіңіз. Жыламағын, тәңірден мен едім ғой сұрағаным. Палау жеп отыр ем. Бір қарындасымыз кеп қалады, короче. Айта беріңіз. Съемка болып жатыр еді аға, шыға тұрасыз. Ойнап айтам, ойнап айтам. Нартай ағам ғой мен. Есқара, сен бақыттысың, жыламағын. Есқара, сен бақыттысың, жыламағын. Жай түсіп жатқанда да құламадың. Ары қарай өзі шеше болып кетеді десе, иә? Аружан қарындасымыз, иә. Талабыңа нұр жаусын айналайын. Менің гримерка қарындасым. Аман болыңдар. Мына менің енем. Сәлем. Қош келдіңіз, қадірменді ене. Ай, қалайсың, сүйікті күйеу балам? Өткенде Дубайға жолдама бергенбіз. Бәле, Украинаға бердім сен. Украинаға бердім. Қалай, нормально барып қайттыңыз ба? Құр-құр, Зеленскийді жоқ қылайын деп жатырмын. Мына қолдарын қарашы, міне. Зеленскийді капут қылып келдік. Міне. Еврейлерді жоқ қыламыз деп. Шыңғыс ханның моласын тонап кеткен. Құдай сақтасын. Ал, Алла қаласа, 48-ші серия. Бұйыртса, бұл Жездухада бітіп қалды. Иншалла. Қорытындылаймыз енді. Аман есен бітіп шықсақ деген ниет бар. Қолдап отырыңыздар. Ал міне, қайныларымыз армиядан келді. Борышын өтеп, грешкісін жеп қайтты. Вольно! Поднять! Смирно! Шагом! Марш! Құлдай жорғалатамын, құлдай. Мақсатжан, Құда қаласа. Қош көрдік, иншалла. Ей, чадны. Жезделеріміздің алдында құрдай жорғалап жүреміз да біз. Мен перғауын болмағаныма шүкір деңдер. Міне, Құда қаласа. Жездуха 48. Мынаны қарашы. Ей, әшшең. Гранатовый сок болып тұр ғой. Жоқтың басын айтты үймай, қинарды ғой менің қарапайым байғұс елім. Қымбатшылық басып жұмыс іздеп шетке кеттің. Ей, қош елді көріп жаным охуеть! Кімді жалбарып жоқ, қиналды ғой қырғыз елім, бірде ашқа бірде тоқ. Айла жоқ, істеп жүреді шет жақта, ойлауға бір ешкім жоқ. Байғұс елді кім ойлайды, не кім ойлайды? Жамандамайын біреуді, бәлкім біз де күнәлі. Жетім жеті жетіспеген көбейгеннің көбейгі, көбейгі. Қайырлы күн или қайырлы кеш, баршаңызға қалайсыздар, амансыздар ма? Қазір мен деловойым, сумканы көрдіңіздер ме? Ноутбугымды арқалап бір жерге бара жатырмын. Редактураға сценарийімді тапсырамын. Келдім, достар. Пока, босс. Тәтем бос емес қазір. Короче, мен бір нәрсе сұрайын, бауырлар. Короче, құдай қаласа сериал бастаймыз, сценарийін жазып ары бері жүрміз, кейін қаражатын табар жатармыз. Мен сұрайын дегенім, қандай сериал бастаған дұрыс? Шәріп па, или таксист Мура ма, Похож па, қалай ойлайсыздар? Қайсысы сіздерге көбірек ұнайды? Қандай сериал бастаймыз? Ақылдасып жіберейік. Сәлем. Біз сериал бастайын деп жатырмыз, Құдай қаласа. Шәріпке сериал бастап берейін деп жатырмыз. Иншалла. Тің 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 тің. Осындай бір Шәріптікін ба істеп алу керек сияқты. Ауылға күніге отқан жоқсыз бұл жүру. Екі ақ не бар? Движениемен біткірген жақ. Бұл жер движениемен қазір бітіреміз бұл. Сіздің камераңызға түсу арман ба? Пикап па? Давай, пикап дейді. Таңғы 6:30, 148. Пикап. Түн басында. Ой, балдар міне. Айналайын, Шәріпжан. Шәріпжанды қалдырма. 148. Жеп отырмыз, ас болсын. Басқаша, иә, міне, бөлек. Өте, өте, өте. Отандық Ас болсын, ас болсын. Ей, Мырзажан.